Еңбек нарығында сұранысқа ие, бәсекеге қабілетті маман даярлауда World Skills қозғалысының маңызы зор. Оның мақсаты өңірдегі жұмысшы мамандықтардың беделін арттырып, кәсіптік білім жүйесіне дамыту енгізу. Осы бағытта негізге алып түрлі мамандар дайындайтын облыстағы құзырлы орталықтардың жетекші колледждер арасында World Skills шығыс аймақтық чемпионат өтті. Аймақтық чемпионатта құрылыс, ақпараттық және коммуникациялық технологиялар, шығармашылық және дизайн, өнеркәсіптік өндіріс, көлік қызметтері мен қызмет көрсету салалары сияқты 6 бағыт бойынша оқып жатқан студенттер өзара бақ сынады. Өндіріс орындарынан шақырылған сала мамандары жастардың қарым-қабілеттерін байқап, шығармашылық жұмыстарына баға берді. Бұл жарыста мен құрылыс саласы бойынша сарапшы ретінде қатысудамын. Студенттердің талабы мен ынталары жақсы. Біз көп жылдар бойы колледждермен тығыз байланыста жұмыс істеп келеміз. Олар студенттерді бізге тәжірибеден өтуге жібереді. Өздерін жақсы жағынан көрсеткен, қабілетті жастарға жұмыс орны ұсынылып, бізде қалғандары бар. Байқауға 125-тен астам колледж студенттері мен 22 жасқа дейінгі жұмыс істейтін түлектер қатысты. Жастарға мұндай жарыстар таңсық емес. Өйткені көпшілігі өз құзыреттіліктері бойынша көптеген байқауларда топ жарып, үздік деп танылғандар. Графикалық дизайн құзыреттілігі бойынша оқимын. Бұл байқауға Риддердегі колледж атынан қатысудамын. Бұған дейін колледждер арасында өткен жарыста бірінші орын алғам. Бұл менің алғашқы жеңісім болды. Осындай іс-шараларға қатысқанда шыңдалып, алға қойған мақсаттарға жетуге деген ынта жігерім арта түседі. Бірнеше кезеңнен тұратын аймақтық чемпионат жеңімпаздары маусым айында Астанада өтетін республикалық чемпионатқа қатысу құқығын иеленеді. Олар онда да жақсы нәтиже көрсетуге тырысатындары айқын. Арайлым Нығметоллақызы, Тимур Отческий, Алтай ақпарат.